Сәлеметсіздер ме? Пәннің атауы құрылыс конструкциялары. Тақырыбы – қанқа ұстындары. Дәрістің мақсаты – қанқа ұстындарын туралы білімді қалыптастыру. Дәрістің жоспары. Бірінші – қанқа ұстындары түрлері. Екінші – қанқа ұстындардың есебі. Шектік F2KP мәні және ұстынның төменгі бөлігінің есептік ұзындық H12 коэффициенті анықталады. F1 және F2 күштерінің бірлескен әсері кезіндегі ұстынның орнықтылық шарты мына өрнекпен жуықтап анықтаймыз. F1 бөлінген F1KP қосылған F2 бөлінген F2KP күші нетең 1. Осы өрнекке шектік күштің мәнін қоя отырып, Эйлер формуласы бойынша анықталатын және F1 қосылған F2 бөлінген F2 тең бета екенін ескеріп, жоғарғы ұшы ауытқымайтын ұстынның төменгі бөлігінің есептік ұзындық коэффициентін анықтай аламыз. H1 тем түбір асты H11-дің 2 дәрежесі жақша ішінде бетта минус 1 қосылған H12-нің 2 дәрежесі жақша жабылады бөлінген бетта. Арқалықтар мен топсалы және қатаң бекітілген ұстындар үшін I1 бөлінген I2 және IG бөлінген IT параметрлері бойынша H11 және H12 коэффициенттері 12 қосымшада келтірілген. Ұстынның жоғарғы белгілі үшін есептік ұзындығын коэффициенті бір аралықты рамаға ұқсас мына формула бойынша анықталады. H2 тең H1 бөлінген α1 күшіне тең 3. I2 бөлінген I1 тең 0,6. Және бета үлкен 3-тен болғанда H1 және H2 коэффициентін 14,1 кестесі бойынша анықтауға болады. Рама жазықтығынан ұстынның есептік ұзындығы. Раманың жазықтығынан ұстынның жоғарғы және төменгі бөліктерінің есептік ұзындығын ұстынның ғимарат бойындағы ауытқуына қарсы қойылған бекіту нүктесінің ара қашықтығына тең деп қабылдайды. Ұстынның төменгі бөлігі ауытқудан іргетастың жоғарғы деңгейінде және кранасты аралықтың төменгі белдемесінің деңгейінде бекітілген. Ұстынның жоғарғы бөлігі итаралық ферманың белдеме деңгейінде тежегіш аралықтар және кергіштер арқылы ауытқуға қарсы бекітілген. Рама жазықтығынан ұстынның есептік ұзындығы раманың жазықтығынан ұстынның жоғарғы және төменгі бөліктерінің есептік ұзындығын ұстынның ғимарат бойындағы ауытқуына қарсы қойылған бекіту нүктесінің арақашықтығына тең деп қабылдайды. Ұстынның төменгі бөлігі ауытқудан іргетастың жоғарғы деңгейінде және кран асты арқалықтың төменгі белдемесінің деңгейінде бекітілген. Ұстынның жоғарғы бөлігі итаралық ферманың белдеме деңгейінде тежегіш арқалықтар және кергіштер арқылы ауытқуға қарсы бекітілген. Тұтас ұстындар.
16-да 4-ші суретте тұтас ұстындардың қималарының түрлері көрсетілген. Әдетте тұтас ұстындарды қостағыр қималы етіп жобалайды. Бұл жобалау 16-да 4-ші суретте көрсетілген. Центрден тыс сығылған ұстынның стержіне беріктік пен орнықтылыққа раманың жазықтығында, сондай-ақ раманың жазықтығында тексерілуі қажет. Беріктікті пластикалық деформациялардың дамуын ескере отырып тексереді. Жақша ашылады. N бөлінген AN көбейтілген RY көбейтілген гамма S. Жақша жабылады, оның N дәрежесі. Қосылған MX бөлінген SX көбейтілген WX N минимум көбейтілген RY көбейтілген гамма C. Қосылған MY бөлінген SY көбейтілген WY N минимум көбейтілген RY көбейтілген гамма S күшіне тең бірден. Мұндағы N, SX, SY коэффициенттері SNP бойынша алынады. Беріктікті тексеруде тек қана әлсіреген қималар, ұстындар үшін сондай-ақ келтірілген эксцентристердің мәні M күш M үлкен 20 болған жағдайда орындау қажет. Көп жағдайларда ұстындардың көтергіш қабілеті олардың орнықтылығымен ақталады. Момент MX әсер ететін жазықтықтағы рама жазықтығындағы тұтас центрден тыс сығылған ұстындардың орнықтылығы мына формула бойынша тексеріледі. N бөлінген фи е көбейтілген а күшіне тең FY гамма S. Мұндағы фи е есептік кедергінің центрден тыс сығылу кезіндегі төмендеу коэффициенті стерженнің майысу шартына байланысты лямбда X тең лямбда X түбір асты RY бөлінген E және келтірілген эксцентристіктікке MEF тең N көбейтілген MX тәуелді. Салыстырмалы эксцентристет дегеніміз MX тең EM бөлінген ROX тең MXA бөлінген NWSX. Мұндағы WSX барынша сығылған мөлшерлік кедергі моменті. N қима пішінінің ықпал ету коэффициенті. Центрден тыс сығылған стержендердің орнықтылығы. Стержен ұзындығы бойынша момент эпюраларының сипаттамасына байланысты. Рамалық жүйелердің ұстындары үшін MX мәні қимасы тұрақты бөлік ұзындығындағы ең үлкен моментке тең қабылдайды. Басқа жағдайлар үшін момент мәні SNP 2.23.81 бойынша анықталады. MX моментінің әсер ету жазықтығында ұстындардың қимасы анағұрлым дамыған болады. Сондықтан, егер GX үлкен G гамма болса, моменттің әсер ету жазықтығынан орнықтылықты жоғарлауы мүмкін. Орнықтылықты жоғарлатудың иілуі айналмалы пішіні. Центрден тыс сығылған стержендердің орнықтылығы стержень ұзындығы бойынша момент эпюраларының сипаттамасына байланысты. Рамалық жүйелердің ұстындары үшін MX мәні қимасы тұрақты бөлік ұзындығындағы ең үлкен моментке тең деп қабылдайды. Басқа жағдайлар үшін момент мәні SNP 2.23.81 бойынша анықталады.
MX моментінің әсер ету жазықтығында ұстындардың қимасы анағұрлым дамыған болады. Сондықтан, егер GX үлкен G гамма болса, моменттің әсер ету жазықтығынан орнықтылықты жоғарлатуы мүмкін. Орнықтылықтың жоғарлатудың иілуі айналмалы пішіні. Моменттің әсер ету жазықтығынан орнықтылықты тексеру. N бөлінген S, фи, гамма, А, кіші не тең R, Y, гамма, C. Мұндағы фи и гамма бойлық иілу коэффициенті. Лямбада Y тең I, и гамма бөлінген L гамма майысуға байланысты 7 қосымша бойынша алынады. S орнықтылықты жоғарлатудың иілуі айналма пішініндегі момент MX ықпалын ескеретін коэффициент. S коэффициенті мына формула бойынша анықталады. MX кішіне тең 5 болғанда S бета бөлінген жақша ішінде 1 қосылған альфа MX. Мұндағы альфа бета минус 1. Бұл қосымша бойынша анықталатын коэффициенттер. MX 10-нан үлкеніне тең болғанда, S 1 бөлінген 1 қосу MX, фи гамма бөлінген фи альфа. Мұндағы фи альфа арқалықтың орнықтылығын жоғарлатқан кездегі есептік кедергіні төмендету коэффициенті. Көптеген жағдайларда бірге тең болады. 5 кіші MX кіші 10 болғанда S тең S 5, жақша ішінде 2 минус 0,2 MX қосылған S 10, жақша ішінде 0,2 MX минус 1. Мұндағы S тең S 5, бета бөлінген 1 қосылған альфа MX формуласы бойынша MX 5 болған жағдайда, ал C тең 1 бөлінген жақша ішінде 1 қосылған MX фи гамма бөлінген фи альфа формуласы бойынша MX 10 болған жағдайда анықталады. Салыстырмалы эксцентриситетті MX тең MX A бөлінген N, W, S, X анықтау кезінде есептік момент ретінде моменттің есу әсер ету жазықтығына перпендикуляр ауытқуына қарсы бекітілген. Ұштары топсалы бекітілген стержендер үшін ортаңғы үстем бір бөлігіндегі ең үлкен момент стерженнің ұзындығы бойынша ең үлкен моменттің жартысынан кем емес, ал консольдар үшін бекітпегендегі момент қабылданады. Майысым лямбда гамма үлкен лямбда S тең 3,14, түбір асты E бөлінген R гамма болғанда S коэффициенті мөлшерлер бойынша анықталатын SNP 2, 23, 81 мәндерден артпау қажет. Барлық жағдайда S бірден кіші. Салыстырмалы эксцентриситетті MX тең MXA WSX анықтау кезінде есептік момент ретінде моменттің әсер ету жазықтығына перпендикуляр ауытқуына қарсы бекітілген. Ұштары топсалы бекітілген стержендер үшін ортаңғы үштен бір бөлігіндегі ең үлкен момент стерженнің ұзындығы бойынша ең үлкен моменттің жартысынан кем емес. Ал консольдар үшін бекітпедегі момент қабылданады. Майысым лямбда Y бөлінген лямбда C тең 3,14 E бөлінген RY болғанда S коэффициенті мөлшерлер бойынша анықталатын SNP 2, 23, 81 мәндерден артпау қажет. Барлық жағдайларда S бірден кіші. Егер ұстын
екі жазықтықта да иуші моментке е болса, онда оның орнықтылығын gx кіші gy болған жағдайда мына формула бойынша тексереді. N бөлінген фи е x гамма, а кіші нетен ry гамма c. Мұндағы фи е x гамма тен фи альфа гамма жақша ішінде 0,6 түбірасты S-тің 3 дәрежесі қосылған 0,4 түбірасты 4 дәрежесі фи е гамма коэффициентін 8 қосымша бойынша және төменгі формулаға байланысты анықталады. M1 гамма тен N M гамма А бөлінген N W S гамма және лямбда гамма тен лямбда гамма түбір асты R гамма бөлінген E. Егер MI гамма кіші MX болса, онда тексеруді MX моменті тек рама жазықтығында әсер еткен кезіндегіндей жүргізу қажет. Тұтас ұстындардың қимасын іш жүзінде таңдап алуды келесі тәртіп бойынша орындаған қолайлы. Мю келтіру коэффициентін және есептік ұзындықтарын LX және LY табады. Қиманың қажетті ауданы. Аудан қима N бөлінген F. F альфа, R гамма, и гамма C симметриялы қос товарлар үшін IX тен 0,42H және FM тен 0,35H мұндай жағдайда лямбда X тен IX бөлінген 1. Түбір асты RY бөлінген E тен IX бөлінген 0,42H, түбір асты RY бөлінген E. Және MX тен IX бөлінген ρX және MX бөлінген N көбейтілген 0,35H. Алынған MX және лямбда X бойынша 10-шы қосымшадан 1 N коэффициентін анықтаймыз. Бірінші жоқтауда сөре мен белдеменің аудандарының ара қатынасын AC бөлінген AQ тең 0,5 деп қабылдауға болады. Келтірілген эксцентриситеттің MX тең NMX және шартты майысымның шамасын лямбда X біле отырып, бета қосымша бойынша фи 1 коэффициентінің мәнін аламыз және қиманың қажетті ауданын анықтаймыз. Қажетті аудан бойынша сортаменттің қырлары параллель. Сөрелі прокатты қостовар таңдаймыз немесе қиманы 3 табақтан құрылғалайды. Қабырғаның орнықтылығын жергілікті жоғалтуын болдырмау мақсатында қабырғаның биіктігінің h оның қалыңдығына t қатынасы 1.14-те екінші кестесінде көрсетілген мәндерден аспау керек. Жергілікті орнықтылық шарты бойынша қабырғаның қалыңдығы едәуір үлкен болады. Бұл әзірсе ұстын қимасының биіктігі 700 метр және одан жоғары болғанда қиманы экономикалық жағынан тиімсіз етеді. Бір қатар жағдайларда H бөлінген T тең 80-100 деп қабылдау арқылы қабырғаның қалыңдығын азайту және оның орнықтылығын бойлық қатаңдық қырларын қою арқылы қамтамасыз еткен орынды. Бұл қатаңдық қабырғаның бір немесе екі жағында орналасады. Бойлық қырлар ұстынның есептік қимасына кіреді. Бұл жағдайда белдеме мен қырдың арасындағы қабырғаның бөлігі өз алдына қабықша ретінде қарастырылады. Бойлық қырдың қабырғасына өсіне қатысты екпін моменті G-Ро тен 6HVTV-нің 3 дәрежесі шамасынан кем болуы керек.
Ембек сыйымдылығы жоғары болғандықтан, қырларды тек қана ұстындардың ені 1000 мм-ден жоғары болғанда қойған орынды. Қабырғаның шектік күйге өтуі әлі стерженнің көтергіш қабілетін жоғарылатуын білдірмегендіктен, мөлшерлер қабырғаның шектік күйден арғы жұмысын пайдалануға жол береді. Бұл жағдайда қабырғаның орнықсыз бөлігін А жұмыстан шығып қалған деп есептейді. Де ұстынның есепті қимасына қабырғаның ені 0,85 ТВЕ бөлінген рогамма болатын екі шектік бөлігін кіргізеді. Қабырғаның бөліктерін есепті қимадан шығарып тастау тек қима А ауданының анықтаған кезде ескеріледі. Барлық қалған геометриялық сипаттамалары толық қима үшін анықталады. Қабырғаның қалындығын тағайындап, сөренің қажетті AS ауданын анықтайды. AS қима тең, А қима азайту ТВ, HV, жақша жабылады бөлінген 2, немесе AS қима тең, А қима азайтылған 20,85 ТВ түбір асты Е бөлінген Р гамма бөлінген 2. Егер қабырғаның жергілікті орнықтылығы қамтамасыз етілмесе, моменттің әсер ету жазықтығын ұстынның орнықтылығын қамтамасыз ету үшін сөренің ені ең кемі 1 бөлінген 20 азайтылған 1 бөлінген 30 Ай гамма болуы қажет. Сөренің қалындығын жергілікті орнықтылық шартын ескере отырып тағайындайды. Шектік қатынас BEF бөлінген TF тең 0,36 қосылған 0,1 гамма бөлінген түбір асты E бөлінген R гамма. Он алтыда бесінші суретте тұтас ұстындардың қимасын таңдауға, ұстынның қимасын сәйкестендіріп, оның моментінің әсер ету жазықтығын және жазықтығынан соқтылықтын тексереді. N бөлінген фи е, а, күшіне тең R гамма, гамма S, және N бөлінген S фи е, а, күшіне тең R гамма, гамма S. Центрден тысылған ұстынның моментінің әсер ету жазықтығынан орнықтылығын жоғалтуы фибралық арақашықтықпен анықталады. Қабырға бұл жағдайды да серпімді сатыда жұмыс істейді. Серпімді жұмыстағы қабырғаның орнықтылығы альфа тең альфа минус альфа 1 бөлінген С. Және шамаларына, Т шамаларына байланысты мұндағы альфа тең N бөлінген А қосылған M YC бөлінген G. Қабырғадағы ең үлкен соғушы кернеу YC қабырғаның сығылған шетінен ауырлық центріне дейінгі ара қашықты. Альфа 1 тең N бөлінген А минус M Y. С бөлінген G минус қабырғаның қарама қарсы шетіне қатысты кернеу. YC қиманың ауырлық центрінен қабырғаның моменттен босатылған шетіне дейінгі ара қашықтық. Тетта тең Q бөлінген H көбейтілген Т қабырғадағы орташа жанама кернеу. Альфа күші 0,5 болғанда H және T қатынасының ең үлкен мәні центрден сығылған элементтерге қабылданады. Альфа күші альфа үлкен нетен 1 болғанда HV бөлінген TV тең 4,35 түбір асты жақша ашылады. 2 альфа минус 1 көбейтілген E бөлінген альфа 2 минус альфа қосу түбір асты альфа 2 дәрежесі қосылған 4 B
бета екі дәржесі жақсы жабылады. Кіші нетен 3,8 түбірасты е бөлінген р гамма. Мұндағы бета 1,4 жақсы ішінде 2 альфа минус 1 тетта бөлінген альфа. Егер шарт орындалса, онда ұстынның момент әсер ететін жазықтықтан орнықтылығын n бөлінген s фи y а кіші нетен r гамма гамма S формуласы бойынша қиманың бүкіл ауданын ескере отырып жүргізеді. Ал егер қабырғаға орнықсыз болып, және қабылданған H бөлінген T қатынасы шектік мәннен жоғары болса, қабырғаның 0,85 ТВ көбейтілген Е, түбірасты Е бөлінген RY болатын екі бөлігін есептеуге кіргізеді. Егер шарт орындалса, онда ұстынның момент әсер ететін жазықтықтан орнықтылығын n бөлінген s фи y а кіші нетен r y гамма s формуласы бойынша қиманың бүкіл ауданын ескере отырып жүргізеді. Ал егер қабырғаға орнықсыз болып, және қабылданған h бөлінген t қатынасы шектік мәнінің жоғары болса, қабырғаның 0,85 t түбірасты e бөлінген r гамма болатын екі бөлігін есептеуге кіргізеді. h бөлінген t үлкен нетен 2,2 түбірасты e бөлінген r гамма болғанда, тұтас ұстынның қабырғаларын бір-бірінен 2,5-3 h аралығында орналасқан көлденең қатаңдық қырларымен бекіту қажет. Қырдың шығып тұрған бөлігінің ені h бөлінген 30 қосылған 40 мм шамасынан кем болмауы керек. Өтпелі ұстындар. Қиманы конструкциялау, таңдап алу және тексеру, тармақтар мен стерженнің орнықтылығы, өтпелі ұстынның стержені өзара біріктіруші тормен байланысқан екі тармақтан тұрады. Жеңіл ұстындар үшін кейде қиманың осы бойынша орналасқан торларды қолданса да, әдетте торды екі жазықтыққа орнатады. Тармақтың қырлары бойынша. 16-да 6-шы суретте керегелі ұстындардың қимасының түрлері көрсетілген. Кең таралған өтпелі ұстын қималары 16-да 6-шы суретте көрсетілген. Шеткі ұстындары үшін швеллер пішінде сыртқы тармақты симметриялы емес қима қолданады. Қолайлығы үшін қабырға жабысып тұрады. Ол 16-да 6-шы А суретте көрсетілген. Ортаңғы қатар ұстындарын әдетте тармақтары прокатты пішінде болатын симметриялы қималы немесе құрамдас қималы етіп жобалайды. Бұл 16-да 6-шы суреттің Б кестесінде көрсетілген. Өтпелі ұстын құрамдас қималы етіп жобалайды. Өтпелі ұстын параллель белдемелі ферма тәрізді жұмыс істейді. Ұстындардағы әсер етуші N және M есептік әсерлерден оның тармақтарында тек бойлық күштер пайда болады. Көлденең күшті Q тор қабылдайды. Ұстынның көтергіш қабілеті қандай да бір тармақтың рама жазықтықтағында немесе одан тыс орнықтылығын жоғалту нәтижесінде немесе ұстынның толығынан алғанда орнықтылығын жоғалту нәтижесінде ол бірыңғай өтпелі стержен ретінде жұмыс істейді деп есептегенде таусылуы мүмкін. Кең таралған өтпелі ұстын қималары 16-да 6-шы суретте көрсетілген. Шекті ұстындары үшін швеллер пішінде сыртқы тармақты симметриялы емес қима қолданады. Қолайлығы үшін қабырға жабысып тұрады. Ортаңғы
Қатар ұстындарының әдетте тармақтары прокатты пішінді болып, симметриялы қима немесе құрамдас қималы етіп жобалайды. Өтпелі ұстын параллель белдемелі ферма тәрізді жұмыс істейді. Ұстындардағы әсер етуші N және M есептік әсерлерден оның тармақтарында тек бойлық күштер пайда болады. Көлденең күшті Q-тор қабылдайды. Ұстынның көтергіш қабілеті қандай да бір тармақтың рама жазықтықтағындағы немесе одан тыс орнықтылығын жоғалту нәтижесінде немесе ұстынның толығынан алғанда орнықтылығын жоғалту нәтижесінде ол бірыңғай өтпелістер жіні ретінде жұмыс істеді деп есептегенде таусылуы мүмкін. Оналтыда жетінші суретте келегелі ұстындардың есебіне байланысты симметриялы емес ұстынның тармақтарындағы бойлық әсерлерін мына формуламен анықтайды. Иуші моменттен жүктеле түскен тармақта NB1 тең NY2 бөлінген H0 тең M бөлінген H0. NB2 тең NY1 бөлінген H0 минус M бөлінген H0. Бұл формуладағы N және M шамаларының мәндерін NB1 және NB2 шамаларының ең үлкен мәнін беретін комбинацияда қабылдайды. Тармақтардағы есептік күштемелерді анықтаған соң, олардың әрқайсысын центрден сығылуға жұмыс істейтіндей қос жазықтықтағы орнықтылыққа тексереді. Бұл 16-да 7-ші суретте көрсетілген. Бұл формуладағы N және M шамаларының мәндерін NB1 және NB2 шамаларының ең үлкен мәнін беретін комбинацияда қабылдайды. Тармақтардағы есептік күштемелерді анықтаған соң, олардың әрқайсысын центрден сығылуға жұмыс істейтіндей қос жазықтықтағы орнықтылыққа тексереді. Бұл 16-да 7-ші суретте көрсетілген. Тармақтың орнықтылығы ұстынның раманың жазықтығындағы альфа тең NB1 бөлінген фи1 көбейтілген AB1 кішіне тең R гамма гамма S. Ұстын жазықтығынан тыс альфа тең NB1 бөлінген фи y AB1 кішіне тең RY гамма C. Мұндағы F1 бойлық иілу коэффициенті. Лямбада B1 тең IB1 бөлінген L1 шамасы бойынша анықталады. Фи Y бойлық иілуі коэффициенті. Майысым лямбада Y тең LY бөлінген IY бойынша анықталады. LY жазықтықтан тыс тармақтың есептік ұзындығын. Екінші тармақтың орнықтылығы осыған ұқсас тексереді. Ұстынның немесе оның бөлігінің бір тұтас сержін ретіндегі моментін әрекет ету жазықтығындағы орнықтылығын тексереміз. Альфа тен, N бөлінген фи е, А, кішіне тен R, Y, гамма С. Бірақ F1 коэффициентін шартты келтірілген майысымға лямбада EF тен лямбада EF көбейтілген түбірасты E бөлінген RY байланысты және өтпелі стержендерге түскен күштің MX салыстырмалы эксцентриситет бойынша анықтайды. L, EF келтірілген майысын центрден сығылған тәрізді өтпелі ұстындар үшін есептейді. Өтпелі қималар үшін салыстырмалы эксцентриситетті мына формула бойынша анықталады. MX тең EX A бөлінген W X тең MX A бөлінген
NGX жақша жабылады Y1. Мұндағы MX орнықтылықты тексеру кезіндегі иуші моменттің есептік мәні тұтас ұстындар үшін қабылданады. MX орнықтылықты тексеру кезіндегі иуші моменттің есептік мәні тұтас ұстындар үшін қабылданады. А стерженнің қос тармағында қимасының ауданы. GX тең AB1 Y1 квадрат қосылған AB2 Y2 квадрат ұстын қимасының екпін моменті. Y1 қиманың ауырлық центрінен ұстынның ең үлкен жүктелген тармағының ауырлық центріне дейінгі арақашықтық. Моменттің әсер ету жазықтығынан тіс бірыңғай стержен ретінде өтпелі ұстынның орнықтылығын тексеру қажет емес. Себебі альфа тең NB1 бөлінген фи Y, AB1 күшіне тең RY гамма S формула бойынша бұл бағыттағы әрбір тармақтың орнықтылығын тексеру арқылы қамтамасыз етіледі. NB2 тең N Y1 бөлінген H нулевой минус N бөлінген H нулевой. Бұл формуладағы N және M шамаларының мәндерін NB1 және NB2 шамаларының ең үлкен мәнін беретін комбинацияда қабылдайды. Тармақтардағы есептік күштемелерді анықтаған соң, олардың әрқайсысын центрден соғылуға жұмыс істейтіндей, қос жазықтықтағы орнықтылыққа тексереді. Төртінші тармақтың орнықтылығы ұстынның раманың жазықтығындағы альфа тең NB1 бөлінген фи 1 көбейтілген AB1 кіші не тең RY гамма C. Ұстын жазықтығынан тыс альфа тең NB1 бөлінген FY көбейтілген AB1 кіші не тең RY гамма C. Мұндағы фи 1 бойлық иілу коэффициенті. Лямбда B1 тең LB1 бөлінген I1 шама бойынша анықталады. FY бойлық иілу коэффициенті. Майсым L лямбда Y тең LY бөлінген IY бойынша анықталады. LY жазықтықтан тыс тармақтың есептік ұзындығы. Екінші тармақтың орнықтылығы осыған ұқсас тексереді. Ұстынның немесе оның бөлігінің біртұтас стержен ретіндегі моменттің әрекет ету жазықтығындағы орнықтылығын тексереміз. Альфа тең N бөлінген FE A кіші не тең RY гамма C. Бірақ фи 1 коэффициентін шартты келтірілген майысымға лямбда EF тең лямбда EF түбірасты E бөлінген RY байланысты және өтпелі стержендерге түскен күштің MX салыстырмалы эксцентриситеті бойынша анықтайды. Лямбда EF келтірген майысым центрінен сығылған тәрізді өтпелі ұстындар үшін есептейді. Өтпелі қималар үшін салыстырмалы эксцентриситеті мына формула бойынша анықталады. MX тең EX A бөлінген WX тең MX көбейтілген A бөлінген NX және көбейтілген GX көбейтілген Y1. Мұндағы MX орнықты тексеру кезіндегі иуші моменттің есептік мәні тұтас ұстындар үшін қабылданады. А. Стерженнің қос тармағының да қимасының ауданы. GX тең AB1
y1 квадрат қосылған ab2 y2 квадрат ұстын қимасының екпін моменті. y1 қиманың ауырлық центрінен ұстынның ең үлкен жүктелген тармағының ауырлық центріне дейінгі арақашықтық. Моменттің әсер ету жазықтығынан тыс бірыңғай стержен ретінде өтпелі ұстынның орнықтылығын тексеру қажет емес. Себебі альфа тең nb1 fy a b1 кішіне тең ry гамма c. Формуласы бойынша бұл бағыттағы әрбір тармақтың орнықтылығын тексеру арқылы қамтамасыз етіледі. Ұстынның бұралуға кедергісін ұлғайту үшін ұстындардың тармақтарын биіктігі бойынша 3-4 метр сайын орналасқан қатаң көлденең диафрагмалармен жалғайды. Осымен дәрісіміз аяқталды. Өзіндік жұмысқа арналған бақылау сұрақтары. Бірінші. Қаңқа ұстындары түрлері. Екінші. Қаңқа ұстындарының есебі. Осымен дәріс сабағы аяқталды. Сау болыңыздар.